Тауда туып, тауда өсіп, өлгенде де тау жастанған тауылдар аярмысың? Сендерді айтсам аласарар, сеңгір асқақтаған қарлышың, сақал мұртты дуалауыз, беттеріңе беттерімді төсей алмай көп болды. Сағындым ғой, сағындым мен, қайдасыңдар сардалаңда бармысың? Шежіреден, шешендерден, жыраулардан, абыздан, бізге қалған ертектерден, аңыздан, мөлдірі таза сусын жасап мәпелеп, балшырын қып, таңдайыма тамызған, көретінін көріп мүлде бітпесе де, теретінін теріп біткен өмірден, ағайынға жанын бөлген, ақ айран боп төгілген, қарормандай қарттармай, дәулетке емес, малға емес, жөндеп берген, жалғыз ауыз сәлемге де семірген. Бабалар-ай, іредің ғой, іргеңді алыс сап көрмеген баршадан, ұсақтыққа берілмебең, кез болса да шаршаған, жер бетінде топан су көп қаптаса да қаншадан, таң қаламын қылығыңа, тек қана сол ірілікті аңсаған. Кішілігі нардай болса, кісілігі қомдай болған ғажаптар, ұрпақтары аңдай болса, ұлылығы жондай болған қазақтар, ескілігі қандай болса, естілігі сондай болған ғажаптар, жау мен дауы қандай болса, қам мен заңы тордай болған қазақтар. О бабалар, әлі сенің нелерің бар келе жатқан тектелмей, білсек екен бес-ақ күндік тіршілікпен шектелмей, қолда қалған бірлі жарым мұраларың, уақыттың көрмесі, біз көрмеген ескі күннің бет белгісін кейінгіге естелік қып кеткендей. Арса ақсамайын, қылау түскен асқардай, ақыл тұнған кәрі көзің, ақын әлі бастамаған дастандай, әппақ сақал мұртың, қаралықты адалдықпен басқандай, әжім басқан бет әлпетің, әлемнің бар жасырынын ашқандай. Ағалар-ай, бастарынан шекпегенді шеккендер, даналар-ай, сондадағы қайратымен жетпегенге жеткендер, бабалар-ай, тарихқа талай еселері кеткендер, даналар-ай, сондадағы бұжылдамай, үнсіз ғана өткендер. Кез болса да кесапатқа кірпияздық бұлғанар, тұнықтыққа тұтқа болып, тұрмандары түгел тұрған тұлғалар, айтыңдаршы адамдарға, арамдарға, болып жүрмін жынданар, қақың бар ғой қара ниет, қарғаларға бұлданар. Өмір сүрген кезідірі, өзідірі қарттарым, өрт чарпыған өзегіде, өрт сөндірген өзідірі қарттарым, көпті көрген көзідірі, көп көрсеткен тезідірі қарттарым, көп естіткен сезімірі, аз айтылған сөзідірі қарттарым. Даласына тартып туған, дарқандана паң мінезді ерлерсің, ырысқұттың елері, тыныштықтың киелері сендерсің, қаттылыққа қайыспаған, қайсарлықтың түйелері сендерсің. Мынау асқақ паң дүние теңгерсегер, ал сендерді теңгерсін. Құшақтары құнарлы кең, малға жайлы төскей сынды нұрлар-ай, жігерлері қажалса да, жігіттігін жоғалтпаған ұлдар-ай, ұлан-ғайыр кең даладай, ұлан-ғайыр үлкен армандап, ұсақтыққа жол бермеген биік шыңдар-ай. Өздеріңде өралтайдай, өрсіңдер ғой, өрсіңдер, шекелерің жарылса да, қыңқ етіп бір шертілмеген шерсіңдер, сояр малың жоқ болса да, өткір болсын пышағың деп үйреткен, о, не деген ерсіңдер. Жалын болдың, дауыл болдың жарқылдаған жасыңда, ізің жатыр өшпестей боп, туған жердің топырағында тасыңда, куә болып күн кештіңдер, күшпен тістің, күрең туы желбіреген ғасырда. Енді қазір әрбіріңнің орындарың, әрбір таудың басында. Таңдарыңда будақ қаптаса да шаң тұман, заңдарыңда тұрушы еді шамырқанып шалқып ән, қандарыңда домбыраның күмбір күй ойнап, жандарыңда әңгіме жыр аунап түсіп, әзіл қалжың қалқыған. Ел иесі, жер иесі, мал иесі, азаматтар, кеттіңдер ғой қол жетпейтін жыраққа, жүгін қалды желмей атан, ерін қалды желден жүйрік құратта, еңседесім аттарыңды естігенде шортпалы көш көрініп көзіме, үйір көгалалы жылқы шулап естіледі құлаққа.
ел иесі, жер иесі, мал иесі, азаматтар кеттіңдер ғой қол жетпейтін жыраққа. Жүгін қалды желмей атан, ерін қалды желден жүйрік құратта. Еңседесім аттарыңды естігенде шортпалы көш көрініп көзіме. Үйір-үйір көгелалы жылқы шулап естіледі құлаққа. Мылтық алсаң құралайды көзге татын, мерген едің аңшы едің. Таяқ алсаң маң-маң басқан, марқа көңіл малшы едің. Арқан алсаң жылқышы едің, асауларды тақымға сап, құлақтаған тұқыртып. Қанар алсаң тезекші едің, жанұяңа қара табан жалшы едің. Шоқпар алсаң батыр едің, дұшпандардың зәре құтын қашырған. Атқа қонсаң арыстан ең, ата жұрттың мәртебесін асырған. Топқа барсаң балуан ең, атайын желік алып төсің ашылған. Домбыр алсаң ақын едің, ақ толқын боп шашылған. Кезің бар ма мұны өмірдің, бей-берекет бейнетінен тартынған. Ұлысыңдар ұятарды уран етіп, ұрпақ үшін сарқылған. Дар алдында тұрса дағы дарқандығын жоғалтпаған. Дала мінез шалдарым жазиралы жасыл өлкө, даласының жартас құзын артық көрген алтыннан. Береке мен мерекеге себеп болған, ұйытқы болған жандар-ай, жолыққанда көзін сүртіп, маңдайына қолын қойып, аңдамай ассалаумағалейкум десең, әлик сәлем, қай баласың, ел аман ба деп жататын қауқылдап. Заңғар тау секілді аңғал-саңғал кемпірлер-ай, шалдар-ай. Жоғалтса да жастық арман, жалындаған от күндерін, жоғалтпаған оттығын. Әлі бітіп жатса дағы әні бітпей биіктеткен шоқтығын. Қуанышын көпшілікке бөліп беріп, қайғы мұңын ішінен жеп таусылып, өз аузымен жәри етіп, еш көрмеген тоқтығы мен жоқтығын. Асыл тұқым тұлпар мініп, жаудайдадың білектегі күшіңмен, нарттығын ғой көктағысы, қыранның да бабын тауып көк қасқырға түсірген. Бір айтқанды екі айтпадың, ұл қызыңа үлгі болдың місіңмен, бас иемін тізе бүгем сол ғажабың үшімен. Айырмасыз ағайындық құра білген, малдымен де жарлымен, бектен гөр бейшараға сәлем берген алдымен. Қол аяққа кісен салып, терсін тірі сойса дағы, жанарында жасын ойнап шарқ ұрған. Арқалықпен бүркітбайдың, Ақынбектің інілері, алыптықтың белгісіндей наргілең. Бабалар-ай, ойдағанға жеттіңдер ме? Жеттіңдер, сендер, елсізге де ел ұрпағын ектіңдер. Кейінгіге кеңділікті төктіңдер де, ер қылықты еттіңдер. Асылдар-ай, жасындар-ай, қайсығырға үнсіз сіңіп кеттіңдер. Бабалар-ай, ойдағанға жеттіңдер ма? Жеттіңдер, сендер, елсізге де ел ұрпағын ектіңдер. Кейінгіге кеңділікті төктіңдер де, ер қылықты еттіңдер. Асылдар-ай, жасындар-ай, қайсығырға үнсіз сіңіп кеттіңдер. Ұлты үшін, ұрпақ үшін у сімірген, кескін дөттір жүздерден, малға кедей болса дағы, адамдыққа айбып өткен ізгелден. Қалай ғана айрылдық біз, ар-ұжданның сақшылары, кереметтей күздерден. Айрылмасек, амал қанша, уақыттың жыра жылға қалтарсы, адастырдау біздерден. Ұлты үшін, ұрпақ үшін у сімірген, кескін дөттір жүздерден, малға кедей болса дағы, адамдыққа айбып өткен ізгелден. Қалай ғана айрылдық біз, ар-ұжданның сақшылары, кереметтей күздерден. Айрылмасек, амал қанша, уақыттың жыра жылға қалтарсы, адастырдау біздерден.